Еліміздің қылмыстық атқарушылық заңнамасын реформалау заң талабы. Астанада Орталық Азияда жаңа қылмыстық атқарушылық заңнаманы қалыптастыру беталысы және қиыншылықтар атты жиында бас қосқан халықаралық сарапшылар түрме мәселесін талқылады. Түрмені реформалау мен сотталушылардың құқына қатысты пікірлер айтылды. Қазір мәжілісте еліміздің қылмыстық кодексінің жаңа редакцияланған жобасы қаралып жатыр. Онда әсіресе сотталушылардың құқын сақтауға аса мән берілген. Қазақстан 1996 жылы сотталушылардың саны жағынан ақш пен ресейден кейін 3-ші орында тұрған. 20 жылдың ішінде 35-ші орынға түсті. Бұл көрсеткішке жету үшін 10-ға тарта заң, 7 амнистия қабылданған. Түрме реформаларын жасау деген тек түрмеге отырған адамның жағдайын ғана жасап қою емес. Ең негізінен оның санасын 10 бағытқа қарай жүргізуге ықпал соған, сонда кеңістікті туғызу, оның сауатын көтеру. Түрмеден шыққаннан кейін ол адам өзі әлгі бір сондай қағаз жуып алған адамдай болмай, өзіне лайықты өмірін, құқығында орнын табу керек.